Қордай ауданындағы Масаншы мен Сортөбе ауылдарында қираған үйлер мен сауда орындары қалпына келтіріліп жатыр. Қазір мектептер мен балабақшалар, басқа да әлеуметтік нысандар қалыпты жағдайда жұмыс істеп тұр. Бұл ауылда 9 мектеп пен 7 балабақша бар. Оның 8-і күнделікті жұмыс тәртібіне көшкен. Ал орта мектептің бірінде өңірден құрылған жедел штаб орналасқан. Бұл білім ордасының оқушылары уақытша басқа мекемелерге ауыстырылған. Бүгінгі таңда елдің арасында тұрақтылық орнаған. Кеше дүйсенбі күнінен бастап оқушыларымыз мектептерде күнделікті сабақтарында оқып жатыр. Қырғызстан мемлекетіне жаңағы қорқыныштан үрейден шығып кеткен Сортөбе Масаншы ауылдық округының жаңағы аналары, жас балалары мен шетінен қайтадан елдеріне оралып, қазір елдің арасында тұрақтылық орнаған. Дүкен орындарының бәрі, коммерциялық орындарының бәрі тұрақтылықтар жұмыстарын жалғастырып жатыр. Оқыс оқиға кезінде 25 тұрғын үй, 31 коммерциялық нысан мен 41 автокөлік зақымданған. Келген шығындар қазір есептелініп жатыр. Ал бүлінген нысандарды қайта қалпына келтіру үшін жобалық құжаттар әзірленуде. Қазір Масаншы, Ауқатты, Сортөбе ауылы тұрғындарының қауіпсіздігі үшін полиция мен басқа да құқық қорғау органдары тәулік бойы кезекшілік етуде.